Баршаңызға сәлем, сіздермен пайдалы кеңестер арнасы. Құлақ ауырса не істеуге болады? Ең алдымен арнама тіркелуді ұмытпаңыз. Дені саудың жаны сау. Адам қай жері ауырса, жаны сол жерде. Сондықтан ауырып ем іздегенше ауырмайтын жол іздеген жөн. Бірақ түрлі жағдайлар орын алып, үйде амалдауға тура келетін кездерде көмек керек болады. Соның бірі құлағыңыз ауырған кезде не істеуге болады? Ең алдымен құлақ 3 түрлі бөліктен тұратынын біліп алайық. Ішкі, ортаңғы және сыртқы. Сыртқы бөлігі ауырып тұрса, оны табу сізге оңайға соғады. Яғни бірдеңе шыққан болса, не шаққан болса, ол көзге көрінеді. Бірдеңе шыққан болса, не шаққан болса, немесе аллергия болса, сырты қызарып, бөртіп тұрады. Ортаңғы бөлігі бұл есту барабаны мен кеңірсік арасындағы жалғамалы тамырлар. Ортаңғы бөлік сыр берген кезде температура көтеріліп, құлақ асты бездері ісіп, жартылай естімей қаласыз. Кейде құлақтан құлық та ағады. Ал ішкі бөлігі ауырған кезде есту бөлігі толығымен жабылып қалады. Ішкі құлақ ауруының асқынуы өте қауіпті. Мұндай жағдайда жүрек айну, бас айналу сияқты орындар алады. Үйде емді қалай жасау керек? Ең алдымен сіз жоғарыда атап өткендей құлақтың неше бөліктен тұратынын білдіңіз және қандай жағдайда әрекет жасау керектігін де түсіндіңіз. Егер құлақтың сыртқы бөлігі ауырып тұрса, оған жағатын қыспа майлар мен бальзамдар бар. Одан қала берді дәрі-дәрмектер мен түрлі медициналық көмек бар. Ал ортаңғы бөлігі ауырған жағдайда басқа тәсілге көшу керек. Яғни, егер құлақтың есту мүшесіне суық тиген болса, жартылай естімей, қызуыңыз көтеріліп тұрса, онда ең алдымен 35-40 градуста қайнаған ыстық шайдың немесе судың буына ауырып тұрған құлағыңызды тосыңыз. Одан бөлек аш тұзы, яғни отқа қыздырып, орамалға 2 қабаттап орап, құлаққа 10-15 минут басыңыз. Бұл тәсілдер көмектеспесе, бірден дәрігерге барыңыз. Себебі асқынып кеткен жағдайда оған үй жағдайында жасалынатын емнің қажеті болмайды. Ал ең ішкі бөлік ауырған жағдайда үйде ешқандай ем жасауға кеңес бермейміз. Тек ауырған жерді басу үшін антибиотик ішуге болады. Ал негізгі жұмысты дәрігерге қалдырған жөн. Бүгін берген ақпаратым пайдаңызға жарады деген үміттемін. Назарыңызға рахмет.